Молдовада демократиялык партия мен конституциялык сот арасында кикілжің басылмай тұр. Молдованың конституциялык соты президент социалистик партияның лидері Игорь Доданды уақытша өкілеттілігін тоқтату туралы шешім қабылдады. Себебі президент парламентті тарқату туралы келісімге қол қоймаған. Сот демократиялык партияның лидері премьерге уақытша президенттің құзыреттілігін берді. Ол сол мезетте парламентті тарқатып, қыркүйекте кезектенді сайлау ұйымдастыру туралы шешім қабылдады. Осы уақытта көшеге оның шешімін қолдап, және сынға алған жандар наразылық шарасына шықты. Ақпан айында ұйымдастырылған сайлауда социалистік лидер Додон дауыс берушілердің 1/3 дауысына ие болған еді. Алайда бұл дауыс үкімет жасақтауға жетіспеді. Конституциялық сот, егер ішінде министрлер кабинеті жасақталмаса, парламент тарқайтып үкім кескен еді. Аталмыш мерзім 8 маусымда аяқталды. Сол күні парламент жаңадан үкіметті бекітіп, премьердің лауазына Мамай Сандуды бекіткен болатын. Алайда кейін бұл шешім заңсыз деп танылды. Конституциялық сот бұл шешім уақытынан кейін қабылданған деп отыр. Біздер барлық мемлекеттік қызметкерлер мен қауіпсіздік қызметінің мамандарына заңсыз бұйрықтарды орындамауға шақырамыз. Кишиневте қос саяси тараптың жақтастары арасында наразылық шаралары жалғасып жатыр. Мыңдаған заңсыз босқынды Гватемала мен Мексиканы бөліп тұрған Сучеті өзенінен өткізіп жатыр. Құрама Штаттарға бармас бұрын босқындардың бірінші тоқтаған жері Мексиканың аумағында орналасқан Сьюдад Идалго қаласы болды. Алайда қазір босқындардың саны күрт азайып кеткен. АҚШ пен Мексика жаңадан көші-қон келісіміне қол қойды. Ол өз күшіне дүйсенбі күні енбек. Оған дейін азаматтар шекарадан өтулерін жалғастырмақ. Босқындар әлде болса шекаран кесіп жатыр. 78 сағат сайын бұл оқиға қайталанып отырады. Бұл олардың ұйымшылдығына байланысты. Келісімге сәйкес Мексика жаңадан жасақталған ұлттық әскерін Гватемала шекарасын күзеттуге бағыттамақ. Соңғы уақытта Мексика Дональд Трамптың қысымымен белсенді түрде босқындардың келуіне шектеу қойып жатыр. Мәселен, мамыр айында мексикандық полиция 23 мың босқынды ұстапты. Бұл өткен жылғы көрсеткіштерге қарағанда 3 есе көп. Сондай-ақ жаңа келісім Мексиканы сауда салығынан сақтады. Дональд Трамп 10 маусымнан бастап мексикандық импортқа 5% санкция саламын деп уәде еткенді. Қос тарап, егер аталмыш келісім 90 күннің ішінде өз нәтижесін бермесе, олар көші-қон мәселесін шешу үшін түрлі қадамдарға баратындығын мәлімдеді. Қазіргі таңда ақшыға бара жатқан босқындардың саны соңғы 10 жылда ең көп цифрді көрсетіп отыр. Мәселен, өткен айда американдық шекарашылар заңсыз шекараны кесіп өтпек болған 132 мың адамды қолға түсірген. Гонконгте билік өкілдері ұсынған экстрадициялау туралы заңға қарсы шыққан үлкен наразылық шарасы болды. Ұйымдастырушылардың дерегі бойынша жиынға 1 000 000-нан астам адам қатысқан. Қытай Халық Республикасының автономды билігі материктік Қытайдан тергеу жұмыстары басталған тұста күдіктілерді алдырту туралы заңды қабылдамақшы. Гонконг 1997 жылдан бастап Қытай Халық Республикасының қол астында. Алайда олар демократиялық жүйені сақтап қалған. Бұл жүйе британдық басқарудан қалыпты. Қолданбақшы болған жаңа заң жобасы өңірдің іскер заңды және құқық қорғаушылардың сынына ілігіп отыр. Азаматтар қарапайым адам құқығынан айырылып, Қытайдың ықпалында қалып, тәуелді сот жүйесі орнайды ма деп алаңдайды. Ең бастысы жаңа заң жобасына қарсы шығу, себебі Гонконгтың тұрғындары қарапайым құқықтан қағылады. Алғашында көптеген адам бұны оларға қатысы жоқ деп ойлаған еді. Алайда қазіргі таңда олар заң жобасы Гонконгтың әрбір тұрғынына қатысы бар екендігін біледі. Бұл заң жобасы келесі Гонконгтың тұрғындарына қатысты болады. Әрбір Гонконгтың тұрғыны бұл заң жобасынан шошып отыр. Құқық қорғаушы топтар Қытайдың сот жүйесіне бұрыннан алаңдаушылық білдіріп келген болатын. Қорғаушы топтар Қытайдың сот жүйесіне бұрыннан алаңдаушылық білдіріп келеді. Материкті Қытай Гонконгқа түрлі жолмен диктатураны енгізіп жатыр. Мәселен, олар адамды белсенді түрде ұрлауда. Жалпы алғанда наразылық шарасы бейбіт түрде өтті. Алайда түнде бірнеше наразылық шарасына шыққан азаматтар полицияның қоршауын алып, Гонконгтың әкімшілік ғимаратына жақын барғысы келіпті. Оған қарымта жауап ретінде полиция көзден жас шығаратын газды пайдаланған. Нәтижесінде наразылық шарасы болды, бірнеше адам тұтқындалған.
Үндістанның батысында орналасқан Амравати қаласының тұрғындары қуаңшылықтан зардап шегіп отыр. Олар күн сайын таза ауыз суды тұтыну үшін 12 метр тереңдікте орналасқан құдыққа түсуге мәжбүр. Біздер 12 метр тереңдікке түсуге мәжбүрміз. Біздер топырақ толы суды сарқып аламыз. Біраз уақыт өткеннен кейін тазасу жинала бастайды. Бұл уақыт көпке созылуы мүмкін. Біздер бұл жерде 3 сағаттан кешкі уақытқа дейін отырамыз. Ал кейбір жергілікті тұрғындар тіпті ауыз суға бет алмай отыр. Бұл біздің шешімін таппай келе жатырған мәселеміз. Бұл ұзақ жылдарға созылған проблема. Біздің жұмысымыз жоқ, оған қоса лас суды ішуге мәжбүрміз. Үндістандағы су мәселесі бұрыннан бар. Елдің өзге өңірлеріне де су жетіспейді. Әсіресе мамыр мен маусым айындағы жағдай қиын. Танцып қойыңыздар. Бұл бит атты робот және ол Сеулдегі кафеде жұмыс істейді. Оның мамандығы бариста. Ол тапсырыстарды алшақ түрде мобильді қосымша арқылы немесе кассада қабылдап, қонақтарға балғын кофе әзірлейді. Тапсырыс 1 минуттан кем уақытта дайын болады. Робот 4 саннан тұратын кодты клиенттің телефонына жібереді. Оның көмегімен сусыны бар боксты ашуға болады. Машина бір уақытта 14 тапсырысты орындай алады. 1 сағатта 90 стакан кофеге дейін, ал күніне 300 стакан әзірлей алады. Сусындар бағасы 2-3 ақш долларын райда. Бұл көңілді әрі ыңғайлы. Түскі уақытта мұнда кеңсе қызметкерлері және жергілікті тұрғындар көп жиналады. Сондықтан мұндай роботтың болғаны ыңғайлы. Кофені тезірек алуға болады екен. Мына кофеханалар желісі өзінің 45 мейрамханаларында роботтарды қолданады. Сөзінше, оның елдегі алғашқы болып коммерциялық тұрғыдан сәтті болып шыққан. Мұндай кафелерді дүкендерде, мектептерде және әуежайларда табуға болады. Менеджерлер әдетте кофеханаларға күніне бір рет роботты тазалап, қорды толықтыру үшін келеді екен. Қалған уақытта олар оның қызметін бақылау камералары арқылы көріп отырады. Дегенмен мұндай жаңашылдықтар барлық оңтүстік Корея тұрғындарына жаға бермейді. Маған бариста рөліндегі адамдар ұнайды, себебі робот адам секілді сіздің сұранысыңызға сай сусын әзірлей алмайды. Маған қою емес кофе ұнайды, ал робот кофенің қоюлығын бақылай алмайды. Сонымен қатар тапсырыс берушілер көп болған кезде күтуге тура келеді. Ал қарапайым кафелерде ондай жағдайда бірнеше бариста қызмет көрсетеді. Бұл оңтүстік Кореядағы жоғары технологиялар адамның орнын басқан бір өнеркәсіп қана. Оңтүстік Корея мейрамханалары, супермаркеттер, банктер мен фабрикалар күннен күнге роботтарға сеніп барады. Бір жағынан керемет жаңалық, екінші жағынан көпшілік жұмыссыздық деңгейі жайлы алаңдайды. Жуырда кәсіподақтар құрылыс нысандарындағы роботтандырылған крандар мен супермаркеттердегі робот кассирлерге қарсы наразылықтарын білдірді. Сеулде тіпті сатушылар жоқ дүкендер де бар екен. Жүздеген американдық туристер ірі круиздік кеме бортынан кубалықтарға қол бұлғауда. Аталмыш кеме алдағы бірнеше айға Америка жерінен келген соңғы кеме атануы мүмкін. Дональд Трамп әкімшілігі жақын арада Кубаға саяхаттауға тыйым салды. Бұған дейінгі әкімшілік керісінше шектеуді шешкен еді. 2014-2016 жылдар аралығында бұл кубалықтар үшін туристер ағымнан пайда көруге мүмкіндік берген еді. Алайда Дональд Трамп Кубаның коммунистік билігінен адам құқықтардың сақталуы мен демократиялық өзгерістердің болуын күтуде. Сонымен қатар ол Кубаның Венесуэладағы социалистік билікті қолдап тұрғанына наразы. Бұл бізге әсер етеді, себебі ескі Гаванаға көп адам келген сайын біздер күнделікті қажеттіліктерімізді өтей аламыз, біздер өзімізге ғана тәуелдіміз. Американдық саяхатшылар саны бойынша соңғы уақытта канадалықтардан кейін екінші орында болатын. Круиздік кемелерде қону арқылы аз қаражат жұмсаса да, олар гидтарды, жүргізушілерді жалдап мейрамханаларға баратын. Ескі Гаванадағы кәсіп туризмге тәуелді. Егер круиздік кемелер келуін тоқтатса, әрине туристер ағыны азаяды. Бұл кішігірім компанияларға ғана емес, мемлекеттік ірі компанияларға әсер етеді. Өткен жылы Кубадағы туризмнен түскен табыстар 5%-ға азайды. Бұл Трамп әкімшілігі салған шектеулер салдары болатын. 2019 жылы Куба билігі туризм табысын 5,8%-ға көбейтуге бел болған. Алайда шектеулер енгізілген соң ол көрсеткішке жету екіталай.
Португалия құрамасы УЕФА Ұлттар Лигасының жаңа турнирі олжасының алғашқы жеңімпазы атанды. Финалдық матчта ол Нидерланд командасын 1-0 есеппен ұтқан болатын. Ойын Португалиядағы Порту қаласының Драгау стадионында өтті. Мыңдаған жанкүйерлер мэрия жанында ұйымдастырылған фан-зонада жиналды. Турнир иелері қарсыластардан қақпаны қорғаймын деп біршама тер төкті. Алайда матчтың 60-шы минутында жартылай қорғаушы Гонсало Гедеш гол соғып құрамаға жеңіс сыйлады. Ойыншылар жеңістерін жанкүйерлерге таныстырды. Мэрия балконына Гедеш, бас жаттықтырушы Фернандо Сантуш, қорғаушы Пепе мен команда капитаны Криштиану Роналду шықты. Ұлттық құрама мен командадағы әріптестерім мен президент және жаттықтырушылар атынан алғыс білдіремін. Алғашқы матчтағы сіздің қолдауларыңызсыз және бүгінгі қошеметтерсіз жеңіске жету мүмкін болмас еді. Жеңіске жетудегі көмегіңіз үшін рахмет. Мен командама алғыс білдіргім келеді. Біз бұл сыйлыққа лайықтымыз. Барлығына үлкен рахмет. Жанкүйерлер құрама жеңісін ән шырқап би билеп атап өтті. Мен өте бақыттымын. Бұл мен үшін маңызды. Ғажап, мен өзімді бақытты сезінудемін. Бұл ерекше жаңалық. Португалияның ұлттық құрамасы үшін бұл екінші алтын. Алғашқысын ол 2016 жылғы Еуропа чемпионатында ұтқан болатын. Нидерландықтар 1988 жылы Еуропаның біріншілігінде тек бір мәрте жеңіске жеткен еді. Лондон аспанына 46 жарқын аэростаттар көтерілді. Мұнда Лорд Мэрдің жыл сайынғы әуе регатасы өткізілуде. Әуе шарлары Баттерси парк аумағынан таң сәріде жіберілді. Алғашқы болып дәстүрге сай Лорд Мэрдің аэростаты аспанға шырылды. Одан кейін ірі қала компаниялардың шарлары көкке көтерілді. Аэростаттар Вестминстер сарайы, Кеннери Уорф, іскерлік кварталы мен Гринвич үстінен ұшып барады. Өткен жылы регата ауа райының қолайсыздығынан өткізілмеген болатын. Биылғы жылы табиғат жылышы рай танытқан. Лондонның Лорд Мэрдің әуе регатасы 2015 жылдан бері өткізіледі. Әдетте ол маусымның басында болады. Шара қайырымдылық мақсатта ұйымдастырылады. Барлық қаражат түрлі коммерциялық емес қорларға жіберіледі. Әуе регатасының көмегімен 280 мыңнан астам евро жиналған. Лондонның лорд мэрі тек сити аумағына басшылық етеді. Ал бүкіл шаһар басшылығында британдық астананың мэрі тұр.